Assalamu alaikum, ardaqtı ağayın. 1991 yıl, Bişkek kalasının ortalık türmesinin altına mıñdağan halıq jinalıp tur. Şinde kazak, kırgız, özbek, orıs, tajigi var. Barlığının kütkeni tek bir adamın bostandıkka şığuı. En kızığı, ne Kazakstan'nın, ne Kırgızstan'nın bir de bir resmi memlekettik ökül kizmetçilerinin karası da görünmeydi. Jinalğandar tek karapayım kara halk. Bir kezleri türmenin büyük esikleri açılıp, şinen paygambar arasındağı bir kazaktın aksakalı çıktı. Bet alpeti öte körkem, özün keremet süpay ustağın aksakaldı görgen jurt, şu öte kalıp, kuşağın jayıp, karsı aldı. Kuanıştan jılağan balaşağa, batasın berip jatkan ata ajeler, şükürşülük aytkan bağır ineler. Bul adamın esimi kim? Osın şama kürmettin esi kim? Töbesine salıp asqaq tatkan mına aksakal kimet? El erkesi bolatınday bol adam ne istedi son şama? Osı suraqtardın sizlerden oylarınızda tuğundağı mümkün. Birinciden, osın şama kuanışka bölüngen adamın esimi Asanbay Asqarulu Asqarov. Al kalgan suraqtardın jawabın alu üşin osı beynerolikti ayağına deyin görüngüz. Sonda sonun barlığına jawab tabasız. Al yendeşe bastayık. Asanbay Asqarulu Asqarov 1922 жылы қазіргі Жамбыл облысы Меркі ауданы Тәтті ауылында дүниеге келді. Шыққан тегі Дулат руы. Қазіргі таңда Асанбай Асқаровты қарапайым қазақтың отбасында дүниеге келген деп жазады. Алайда бұл сол кездегі биліктің қырғы өтіргінің бірі. Шын мәнінде қазақтың қай басшысын алсақ та, олардың артында елі мен жеріне ерінбей еңбек еткен текті ата-бабалары тұр. Міне, Асанбай Асқаров та қазақ даласындағы белді отбасының өкілі болған. Атасы Асылбек күллі меркеге танымал би болып, 1916 жылы атақты Ақкөз батыр бастаған Дулат көтерілісіне белсене қатысқандардың бірі еді. Нағашысы Бәйет қажы Сары Үсіннің атақты биі кезінде Қоқанға қарсы күрескен Батырбек датқаның ұрпағы. Әрине осындай текті жерден шыққан Асанбай Асқаровтың да бойында батырлық та шешендік те жастайынан дамыды. Бірақ басында Асанбайдың өмірі оңай болмады. 1930 жылы әкесі қайтыс болғаннан кейін 8 жасар Асанбай өзінің 7 бауыры мен анасы Күнімайдың қарауында қалды. Әрине жалғыз басты әйелге көп балалы отбасын асырау оңайға түспеді. Сондықтан да Асанбай жастайынан көп қиыншылық көріп, ерте еңбекке араласты. 1931-1933 жылдардағы қазақ даласын жайпап салған аштық Асанбайдың бақандай 4 бауырында жұтып кетті. Одан аман қалған 2 бауырын 1941-45 жылдардағы соғыс құртты. Міне осылай әкесінің қайтқанына бар жағы 15 жыл өтер етпестен, кезінде көп балалы отбасында тек Асанбай мен оның үлкен ағасы Құлназар ғана аман қалды. Мектепті бітіргеннен кейін Асанбай ұстаздық жолын таңдап, Фрунзе қазіргі Бішкек қаласындағы педагогикалық училищеге оқуға түседі. Аталмыш училищені 1939 жылы тәмамдағаннан кейін, жас Асанбай елге оралып, еңбек жолын мектепте орыс тілі пәнінің мұғалімі болып бастайды. 1942 жылы әскерге шақырылған Асанбай 213-ші атқыштар дивизиясына жіберіледі. Кейін 89-ші тау атқыштары дивизиясына ауысып, сол дивизияда взвод командирінің көмекшісі рота политругының орынбасары болады. Міне осы қызметтерде Асанбай Асқаровтың нағыз тектілік қасиеттері ашыла бастайды. Елді жұмылдыру, сөз сөйлеу, алғаш болып жорыққа бастау секілді Асанбайдың дара қасиеттері әрине оның мансаптық өсуіне әкеледі. Білімді, шешен, батыл жігітті партиялық жұмысқа тартады. Алғашында взвод парторгы болған Асанбай аз уақыттың ішінде полк комсоргына дейін өсті. 1946 жылы әскерден оралғаннан кейін Асанбай Асқаровты партия өз назарынан бірақ жібермеді. Асанбай Асқаров Мерке аудандық комсомол комитетінің бірінші хатшысы, Жамбыл облыстық комсомол комитетінің бірінші хатшысы, Жамбыл облыстық бюро мүшесі лауазымдарына тағайындалады. Мерке мен Жамбылда комсомол басқарып жүрген Асанбай Асқаров өзін білікті басшы, ел жанашыры ретінде көрсете алды.
Akırı el arasında tez bedelge ye bolgan jas başını Мәскеуге сол кездегі күллі комсомолдың бірінші хатшысы Михайлов шақыртады. Әрине, егер Асанбай мәнсәп қуған болса, бұл шақырту нағыз карьераның бастамасы болар еді. Алайда Асанбай Асқаровтың арманы карьера емес, білімін арттыру еді. Сондықтан да ол Мәскеуге барудан бас тартып, білім жолын таңдайтынын сол кездегі Қазақстан басшылығына ашық айтады. Бұл жағдайдың өзі Асанбай Асқаровтың қандай батыл мінезді болғанын көрсетеді. Себебі әлі репрессия тоқтамаған уақыт. Сталин әлі тірі. Осындай жағдайда Мәскеуге барудан бас тарту оп-оңай басқа нәтижеге алып келуі мүмкін еді. Асанбайды сол кезде құтқарған Ілияс Омаров болды. Егер мына жас жігіт Мәскеуге қызметке барғысы келмесе, онда оны сол Мәскеуге оқуға жіберейік деп 1951 жылы Асанбай Асқаровты Мәскеу қаласындағы жоғары партиялық мектепке жібертеді. Осылай Мәскеуді де ашуландырмай, Асанбайдың да оқуға деген ниетін орындау шешімі табылды. Бұл әрине Омаровтың даналығы. Өйткені заман қиын, билік басына жақындаған жас Асанбай ертең құрбан болып кетуі де мүмкін еді. Және де Омаров Михайловтың қатал мінезін де жақсы білген еді. 1954 жылы партия мектебін бітіріп келген Асқаров Жамбыл облысындағы Красногорск, Мерке аудандары партия комитеттерінің бірінші хатшысы болып жұмыс жасайды. 1958 жылы Асанбай Асқаров Жамбыл облыстық атқару комитетінің төрағасы, яғни қазіргі тілмен айтқанда әкім болып ауыстырылады. Тура осы кезде Асанбай Асқаров Бауыржан Момышұлымен кездесіп қалды. Кездесу поезде болған екен. Өзінің мінезі бойынша үлкен бастықтарды жақтырмаған Бәукең алғашында Асанбайды да жақтырмады. Бірақ сөйлесе келе, Бәукең мен Асанбайдың арасында керемет әңгіме болып, аяғында Бәукең Асанбайға келесі сөздер арқылы өзінің батасын берген екен. Бәукең Асанбайға былай деген екен: "Сен енді мыңдаған адамды басқаруға бара жатсың. Сондықтан да осыны ескеріп, барған жеріңде еліңе жанашыр болып, психолог та, педагог та бола біл айналайын." Бәукеңнің осы сөздерін Асанбай Асқаров өмір бойы есінде сақтап, ешқашан ұмытпай, өз қызметінде ұран етіп алды десек те қателеспейміз. 1959 жылы Асанбай Асқаров Жамбыл облысының партия комитетінің бірінші хатшысы, немесе қазіргі тілмен айтқанда облыстағы ең жоғары лауазымға отырады. Себебі сол заманның дәстүрі бойынша бірінші секретарға әкім қараның барлығы бағынды. Асанбай Асқаровты бұл қызметке тікелей Димаш Қонаевтың өзі ұсынған екен. Асқаровты ұсынбастан бұрын Димаш Ахмедұлы оны өз кабинетіне шақырып алып, былай нұсқау берген екен: "Орысты ренжітсең Мәскеуге шабат, қазақты ренжітсең қайда барады? Өзіңнің алдың айналып келеді Асанбай. Орыстың артында тұрған Мәскеу бар. Қазақтың артында Мәскеу жоқ. Қазақтың Мәскеуі біздерміз Асанбай. Сондықтан да қолыңнан келгенше қазақты жылатпауға тырыс, қорлыққа берме." Қонаевтың осы сөздерін Асанбай Асқаров толықтай Жамбыл облысын басқарып тұрған кезде орындады деуге болады. Асанбай Асқаров Жамбыл облысына келгенде Жамбыл кішкене ғана қалашық еді. Өндірістік орындары аз, мәдениет ошақтары жоқтың қасы, қазақ әйтеуір күнін көріп жатқан кішкентай мекен еді. Асанбай Асқаров келе салысымен барлық күш-жігерін ең бірінші осы облыс орталығы болған Жамбыл қаласын дамытудан бастады. Аз уақыттың ішінде Жамбылда үш институт ашылып, Абай атындағы драма театры, бірнеше мәдениет үйлері, педагогикалық және кәсіби училищелер қаланды. Жергілікті халық алысқа бармай-ақ, Жамбылдың өзінде керекті білім алып, дипломмен күнделік ташылып жатқан кәсіпорындарға жұмысқа тұра бастады. Киелі Жамбылдың есімімен аталған қала мен облыс 60-шы жылдардың басында Қазақстандағы ең қарқынды дамып келе жатқан өңірлердің қатарына кірді. Асанбай Асқаров әрі қарай Жамбыл облысында қала бергенде, ол әрине бұдан да көп еңбек етер еді. Алайда 1965 жылы Димаш Қонаев Асқаровты Алматыға қайтарып, Алматы облысының партия комитетінің бірінші хатшысы етіп тағайындайды. Бұл көп нәрсенің белгісі. Біріншіден,
Алматы облысының бірінші хатшысы сол кездегі номенклатура заңы бойынша Қазақстандағы екінші адам десек те болады. Екіншіден, Асқаров келес алысымен қосымша Қазақстан орталық комитеті коммунистік партиясының бюро мүшесіне қызметіне де тағайындалғаннан кейін Қазақ елі Қонаев өзіне мұрагер дайындап жатқанын тез-ақ түсінді. Ал Асанбай Асқаровтың қызы Жанна Димаш Қонаевтың туған інісі Асқардың ұлы Эльдарға күйеуге шығып, Асқаров пен Қонаев құда болғанда, енді Асқаров нақты Қонаевтың орнына келеді деген әңгіме бекіді. Негізінен Асанбай Асқаров ел басқаруға әбден лайық болды десек болады. Ешқашан қазақи салт-дәстүрден алыстамаған, ауылдың жағдайын шебер білетін, өзі ғалым, Қазақстан элитасында да беделі зор болды. Қай мекенді басқарса да сол өңірдің дамуына аянбай үлес қосып отырды. Алматы облысында да Асқаров Қапшағай су қоймасын пайдалана отырып, Шеңгелді даласына су құбырларын тартқызып, егіншілікпен айналысуға жағдай жасаған тұлға. Сонымен қатар 1967 жылы Құрты су қоймасында салдырып, Құрты ауданында егіншілікке жарайтын жер көлемін арттырды. Және де осы Алматы облысын басқарып жүрген кезде Асанбай Асқаров тағы бір ерлік көрсеткен туралы айту керек. 1971 жылы Қазақстан коммунистік партиясы орталық комитетінің екінші хатшысы Месяцтің басшылығымен Қазақстан жазушылар одағының кезекті отырысы өтті. Жиынға арнайы шақырумен Асанбай Асқаров та қатысты. Басты мәселе жаңа ғана жарыққа шыққан Ілияс Есенберлиннің Көшпенділер романы. Ең өкініштісі, бүгін біз мақтан тұтатын осы кітапты алғашында барлығы жамандады. Мысалы, тура осы отырыста Сәбит Мұқанов былай деген екен. Хан Кенені орыс тілінде оқып шықтым. Әуезовтің пьесасымен үндес екен. Кенесары бүкіл одақтық масштабта әшкерелеген адам. Ол туралы қаулы осы уақытқа дейін бар, күшін әлі жойған жоқ. Осыдан кейін мұндай кітаптың қалай жарық көргеніне қайран қаламын. Тарихта екі кенесары болған жоқ, біреу ақ болған. Ендеше коммунистік партия бұл кітаптың шығуына неге рұқсат берді? Кенесарының іс-әрекетіне көзқарас, қатынас біреу ақ болу керек. Оның ісі әрекеті Россияға қарсы жүргізілді. Халықтардың арасын ашып, араздастырған, тарих әшкереленген осы бір өлікті қайта тірілтудің қаншалықты қажеті болды. Бұл кітап жастарға керісінше әсер етіп, ұлтшылдық сезімін өршіте түседі. Жазушының жалпы тарихқа көзқарасы дұрыс емес, ал бұл жақсылыққа келмейді, зиянын тигізеді деді. Мұқановтың осы сөздерін Ғабит Мүсірепов былай деп жалғастырған екен. Ілияс Есенберлиннің кітабын талқылауды одақ менің келісімімсіз белгіледі. Одақ арнайы тізім құрып, өз адамдарын ғана жинады. Бұл жабайлық дередім. Артынан Жәмішев, Жұмабаев, Имашев секілді бір талай жазушылар да мінберге көтеріліп, Есенберлиннің романын қорлады. Кім білер, орыс месяц басқарып отырған осы жиында мүмкін Көшпенділер романына тыйым да салынып кетермет, егер Асқаров болмағанда. Асанбай Асқаров сөз алып, жазушы болмаса да былай деп сөйлейді. Бәрің Есенберлинге жабылып, сынап жатырсыңдар. Оларың дұрыс емес. Мен де кітапты оқып шықтым. Жекелеген кемшіліктері болуы мүмкін, бірақ негізінен теріс, зиянды кітап деп айта алмаймын. Романнан соншалық үлкен қатені көріп тұрғанда жоқпын. Кітапта ұлтшылдық сарын бар дегенге де қосылмаймын. Бұл қате пікір. Мұндай айып тақсақ, өсіп келе жатқан жастарға қандай тәрбие береміз? Қандай үлгі көрсетеміз? Мұндай пікірді абайлап, байқап айту керек. Тек Асқаровтың осындай сөздерінен кейін ғана месяц жиналысты қысқаша қорытып, жазушыларды бірігіп жұмыс істеуге ынтымақтыққа шақырып, жиналысты жабты. Ал енді ойланыңыз, егер сол жиында Асқаров болмағанда, әлгі жазғышпектер Есенберлиннің түгін қалдырмай сынап, мүмкін қолына кісен де салып жіберер ме, кім білсін. Ал осы Асанбай Асқаровтың Көшпенділер романына араша түскенін қазір көп жерде айтпайды. Және тура осы Асанбай Асқаровтың бастамасымен 1974 жылы қазақтың керемет ақыны Кенен Әзірбаевтың 90 жылдық мерейтойы ұйымдастырылды. Өкініштісі,
Осыдан кейін Кенен атамыздың ешқандай тойы болмады. Яғни Асанбай Асқаров атақты Кенен ақынның қазақ тарихындағы алғашқы және өкінішке орай соңғы мерейтойын ұйымдастырған тұлға десек те болады. Бірақ Асанбай Асқаров қандай мықты жұмыс жасаса да, Алматыдағы қызметі 1978 жылы аяқ асты тоқтады. Бұның басты себебі неде? Әлде Қонаев пен Асқаровтың арасы суып кетті ме деген сұрақтар тууы мүмкін. Жауап жоқ. Қонаев пен Асқаров сол бұрынғыша дос жолдас болып қала берді. Ал Асанбай Асқаровтың Алматыдан кетуінің басты себебі мынадай еді. 1977 жылдан бастап кеңес үкіметінде Константин Черненконың билігі тез өсе бастады. Ал Черненко болса, соны 30-шы жылдары қазақ жерінде қызмет жасап, Мергенбай, Бек Мұрат секілді қазақтың банды деген батырларынан бірнеше рет таяқ жеген. Және де сол кезден бастап қазақты жек көрген. Енді міне жоғары қызметтерге, яғни политбюро мүшесі болғаннан бастап, сол кезіндегі масқарасы үшін қазақ халқынан өшін алғысы келді. Әрине Черненко Брежневтің жақын досы болған Қонаевқа тісі бата алмады. Бірақ оның орнына келетін қазақ басшысының тура осындай ел жанашыр болғанын қаламаған Черненко осы Қонаевтың орнына келуі мүмкін деген Асанбай Асқаровты орнынан алдырды. Сондықтан Асанбай Асқаров Алматыдан кетуге мәжбүр болып, 1978 жылы Шымкент облысы партия комитетінің бірінші хатшылығына кетті. Қазақ елі үшін Асанбай Асқаровтың Қазақстандағы екінші адам тағынан кетуі кейін үлкен қасіретке әкелді. Себебі тура осы Асқаров Қонаевтан алыстатылғаннан кейін оның орнына біртіндеп Қарағандыдан келген Нұрсұлтан Назарбаев отырды. Ал Шымкентке келген Асанбай Асқаров болса, баяғы Тараздағыдай білек сыбана жұмысқа кірісіп кетті. Оның тікелей қамқоршылығы және басшылығымен Шымкент қазіргі шырайлы Шымкент деген атаққа ие бола бастады. Асқаров Шымкент қаласында 3-ші ТЭЦ, зоопарк, дендропарк, демалыс парктерін, тұлпар өзенін, ипподром, балалар темір жолын салдырды. Қаланың барлық аудандарында көп қабатты үйлер бой көтеріп, Газалкен каналы, Келес массиві пайда болды. Осындай ерен еңбек үшін Асанбай Асқаров 1981 жылы социалистік еңбек ері деген атақ алды. Жалпы Асанбай Асқаров кеңес одағындағы ең жоғары марапаттармен ерекшеленіп марапатталған сирек қазақтың біреуі болған. Асанбай Асқаров 5 рет Ленин орденімен, 2 рет еңбек қызыл ту орденімен, Октябрь революциясы орденімен, Серп и Молот алтын медалімен наградталған қазақ. Бұл марапаттар нені білдіреді? Яғни Асанбай Асқаров қалай болса да, Дінмұхаммед Қонаевтың ең жақын адамдарының бірі болып қала берді. Сәті түссе, Қонаевтан кейін елді де басқару мүмкін еді. Алайда Асқаровтың тура осы үлкен беделі ақыры оның тағдырына балта шапты. 1985 жылы Кеңес одағының басшысы болып сайланған Михаил Горбачев өзінің алдына бұған дейін елді басқарған Брежневтің барлық достарын биліктен шектетуге тырысты. Алғашқылардың бірі болып Горбачевтің назарына Қонаев ілінді. Алайда Қонаевты орнынан тайдыру оңай шаруа емес еді. 40 жылдан бері қазақты басқарған Қонаевтың ел арасында да коммунистік партиясында да беделі өте жоғары болды. Және де Қазақстанның барлық жерлерінде осы Қонаев тәрбиелеген адамдар отырды. Сондықтан да Қонаевты ең бірінші сәтте осы қолдаушыларынан айыру керек болды. Бұл үшін Горбачевтің шабармандары Қонаевтың қасындағыларды бір-біртіндеп әңгімеге шақырып, біреуді қорқытып, біреуді сатып алып, өз жақтарына ауыстырды. Алайда сатылмағандар да болды. Олардың арасында ең біріншісі беделі Қонаевтан кем түспейтін Асанбай Асқаров еді. Ақыры Асқаровты сатқындыққа алмастырудың мүмкін емес екенін түсінген Мәскеу енді басқа айлаға көшті. Шымкент қаласында көп деген объектілерді салу кезінде Асқаров жоспарланбаған мекемелерді салып, бюджеттің ақшасын мақсатты пайдаланбады деген айыптылып, тергеу бастап, 1985 жылы Асқаровты зейнетке жіберді. Зейнетке шыққан Асқаров Шымкенттен Алматыға көшіп келді. Алайда зейнетте де Асанбай Асқаров тыныштық таппады.
Себебі Назарбаев, Аухадиев, Камалиденов секілді Қонаевтың мұрагерлігіне таласып жатқандарға Асқаров секілді адам өте қауіпті болды. Сондықтан болар 1986 жылғы желтоқсан оқиғасынан кейін басталған тергеуде ең бірінші болып аталғандардың арасында Асанбай Асқаровтың есімі болды. Асанбай Асқаровты Қонаевпен бірге келісіп, жастарды алаңға шығарды деген жала жабылып, Асқаров бар болғанда 3-4 айдың ішінде барлық лауазымдарынан айырылды. Бірақ Асқаровтың ел ішіндегі беделі әлі де жоғары болып қала бергендіктен, енді Асқаровты мүлдем және ешқашан билікке үміткер ретінде болмайтындай ету керек болды. Бұл үшін Асқаровты енді қылмыскерге айналдыру басталды. Сол бұрынғы Шымкенттегі құрылыс мәселесі қайта көтеріліп, оған енді ұлтшыл жастарды алаңға шығарды деген айып қосылып, Асқаровты соттауға кіріседі. Ең қызығы, Асқаровтың сотын ешбір қазақ тұрмақ қазақстандық судья жүргізуге келіспейді. Асқаровтың беделі сондай керемет болған. Ақыры ешкімді көндіре алмаған Мәскеу Асанбай Асқаровтың сотын көрші Қырғызстанда өткізіп, қырғыз судьяларының көмегімен соттайды. Ең сорақсы, коммунистік режимнің тергеушілері Асанбай Асқаровты түрмеге қамауды емес, оны ату жазасына жеткізуді көздеген. Бұны кейін Асанбай Асқаров өзінің тағдыр атты шығармасында былай деп суреттейді. Калиниченко, Сидоренко, Клещев сынды Мәскеуден келген тергеушілер қалай да мені ату жазасына ұшырату жөнінде тапсырма алғандықтарын ашық айтып жүрді. Сені қылмысты етуге тергеудің күші жетеді. Кінәлі болмасаң да біз сені ататын дәрежеге жеткіземіз. Сен біреусің, ал біз тергеушілер 40-біз. Егер 37-ші жыл болғанда сені баяғыда атып тастар едік. Сен бізге жеуге берілген бір жапырақ етсің деген болатын. Алайда тергеушілердің дегені болмады. Өйткен Асқаровтың кінәсін дәлелдей алмады. Себебі Асанбай Асқаровтың жемқор болуы мүмкін емес еді. Академик Көпжасар Нәрібаевтың естеліктерінде мынандай бір ситуация суреттеледі. Асекең өмірден озардан біраз күн бұрын көңілін сұрап емханаға бардым. Қасында ұлы Бақытжан отыр екен. Әжептеуір уақыт әңгімелесіп отырып қалдық. Оның арасында Қазақстанның әр тұсынан келген азаматтар кіріп шығып, көңілін сұрап, сәлемдесіп, Асекеңнің көрген жақсылығын, тиген шапағатын айтып жатты. Бір кезде Бақытжан шыдамай кетіп, әке, барлық елден жақсылығыңызды аямадыңыз, бәріне қол ұшын беріп көмектестіңіз, ал өз балаларыңызға келгенде неге таршылық жасадыңыз деді. Сол кезде Асекеңнің жауабы, Бақыт, сен менің өз баламсың. Егер мен елді ойламай, сендерді ойласам, онда менің кім болғаным? Міне, Асекеңнің шын табиғаты, шынайы болмысы осындай еді. Ал енді әңгімемізді ары қарай жалғастырайық. Ештеңе дәлелденбесе де 1987 жылы Асанбай Асқаров 20 жылға бас бостандығынан айыру мерзіміне сотталып, кеңес үкіметі құлағанға дейін қырғыз түрмесінде отырды. Бірақ осындай қиындықты басына кезіктірген Асанбай Асқаров өзінің текті елдің баласы екенін барлық болмысымен дәлелдеді. Қапаста жатса да Асанбай Асқаров мықтылығын, даналығын, даралығын көрсетіп, қиындыққа, қатерге қарсы тұрып, жасымай, сынбай, өзіне тағылған айыптың бірде-біреуін мойындамай, ешкімнен кешірім сұраған жоқ. Асанбай Асқаров тұтқындалыпты деген сөз қазақ еліне тараған күннен бастап ақ Асқаровты құтқару комитеті құрылып, адвокаттар көмекке келіп, оның ішінде орысы, еврейі, қазағы, өзбегі бар, бәрі Асекең үшін аянбай қызмет істеді. Жамбылдың, Алматының, Шымкенттің ел ақсақалдары бастаған топ күн сайын ағылып Бішкекке келіп, сотына қатысып, рухани қолдау жасап отырды. Жалпы Асқаровтың ісін әділ қарау керек деген тілекпен 20 мыңнан астам өтініш жоғарғы сотқа түсті. Олардың ішінде 43 депутаттың, атақты жазушылардың, белгілі қайраткерлердің де тілектері бар еді. Сөйтіп, Асекеңнің нағыз халықтың ұлы екені дәлелденді. Осындай қолдаудың арқасында Асанбай Асқаров кеңес одағы құлай салысымен ел талабы бойынша босатылды. Ең қызығы бостандыққа шыққаннан кейін Асанбай Асқаровтың абырой тіпті аспандап кетті. Асекеңді енді тек қана төңірегі, ағайын туысы жақындар ғана емес, бүкіл қазақ, Қазақстанның барлық халқы, тіпті көршілес қырғыз, өзбек, тәжік, орыс, татарлар да мойындады.
bir kезде жиналып тұрған елдің арасынан сол кездегі қазақ батырларының көшбасшысы болған атақты Баха фестиваль шығып, әлгі ақсақалға судай жаңа Волга автокөлігінің кілтін табыстайды. Бірақ бостандыққа шыққан Асанбай Асқаров қайта мемлекеттік қызметке оралмады. Тек сол лекция оқып, үйінде естеліктер жазумен болды. Өкініштақ, ол кезде Асанбай аға бар болған 69 жастаған еді. Яғни судай таза, тікшіл, патриот Асанбай Асқаров тәуелсіз Қазақстанның билігіне сол кезде керек болмағаны ғой. Керек болса, оны қызметке шақырып алар еді. Осылай елінің құрметіне еркелеп, бірақ мемлекеттің назарынан тыс қалған Асанбай Асқаров 2001 жылы дүниеден өтіп, Алматыдағы Кеңсайда жерленді. Өкініштісі, бүгінгі таңда Асанбай Асқаровтың есімі әлі де көп жастарға мадақталмай, Қазақстан тарихи оқулықтарына кірмей жатқан жайы бар. Осы оқулықты түзету үшін мына менің бейнеролигімді барлық таныс-туыстарыңызға таратыңыздар. Асанбай ақсақалдың аруағы бір риза болып, артында қалған елі бір марқайып қалсын, ағайын.